Хабарым соңда тағы бір ақпарат корольді ұлықтау салтанатына арналған шыны аяқтар лондондағы патша сарайынан тиесілі фабрикада осындай ғажайып бұдыстарыша жасалып жатыр бұйымдардың әрғайсы ұлттық эмблемалармен безендірілген шектеулі шығарлады. шығарылады Британияда карл үшіншінің тәжкейі салтанатына арнап ұдыстар шығарыла бастады олардың қатарында десерт салатын фарфор табақтар кеселер аяқтар бар салтанатты рәсімге арналған бұл бұйымдардың саны шектеулі The that we used to make our China... естелік фарфор ұдыстарды дайындау әдісі ғасырлар бойы өзгеріске ұшыраған жоқ алдымен гипс кейін фарфор қолданылады сосын бірнеше мәрте күйдіріліп соңында детальдарымен толғады. көз тартарлық әдемі ұдыстар патша сарайына қатсы бар фабрикадағы дәстүрлі пеште жасалып жатыр бұл ұдыстардың кейбірінің сыртына тәждің суреті салынып патшаның есімі жазылған фарфор ыдыстардың дизайнында алғаш рет герб сүретін қолдандық сонымен бірге күш қуаттың белгісі ретінде емен жапырақтарын ал бейбітшіліктің белгісі ретінде лавр жапырақтары тәрізді элементтерді де қостық ал фабрика оларды жасауға қажетті сазды шетелден емес англияның өзінен тапқан жыл соңына қарай осы коллекцияның фарфор шәйнегі де жасалмақ айта кетейік корольдің тәж кию салтанаты мамырдың алтысында өтеді Вестминстер абаттығында болатын шараға екі мыңдай мейман шақырылған арай қызы гүлзат таласова қазақстан ұлттық телернасы.